2017 жылы Ішкі істер департаментінің криминалдық полиция басқармасы іздеуде жүрген 103 қылмыскердің 88-ін темір торға тоғытқан. Олардың ішінде қылмысын осыдан ондаған жылдар бұрын жасаған құқық бұзушылар да бар. Араға 16 жыл салып қолға түскен солардың бірі жайлы келесі бейне материалды. 2001 жылы Тайынша ауданының орталығындағы баспаналардың біріне қарақшылық шабуыл жасалған болатын. Сол уақытта бір топ қылмыскер үй иесінен жалпы құны 3 миллион теңгеден асатын мүлікті тартып алғанды. Тәртіп сақшылары қарақшылардың алтауын іздерін суытпай ұстады. Ал ат тонын ала қашқан 7-ші қылмыскерді темір торға тоғыту мүмкін болмапты. Енді міне араға 16 жыл салып, облыстық ішкі істер департаментінің криминалдық полиция басқармасы Шымкент қаласының ішкі істер басқармасымен бірігіп, 7-ші қылмыскерді ұстады. Екі ведомство бірлесе жүргізген жедел іздестіру шараларының нәтижесінде қарақшы Шымкент қаласында ұрықталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. За 2017 год по сер 2017 жылы солтүстік Қазақстан облысында іздеуде болған 103 қылмыскердің 88-і ұсталды. Қазіргі таңда 39 қылмыскер бостандықта жүр. Іздестіру шараларының басым бағыттарына сәйкес біз ауыр және аса ауыр қылмыс жасаған азаматтарды құрықтауға ерекше көңіл бөлудеміз. Есептік кезеңде ауыр және аса ауыр қылмыс жасаған 24 қылмыскерді ұстадық. Олардың 8-і өткен жылдары қылмыстар жасады деп айыпталған болатын. Сондай-ақ 2017 жылы үстісі жоғалған 93 адамның бүгінгі таңда 84-ті табылған. Әлі 49 адамда анықтау бойынша шаралар жүргізілуде. Саят Ермек облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.